Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля саййидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Мына ақида кітаптарында бар ғой. Жәннат, тозақ, қабір мәселелері мына пайғамбарымыздан кейінгі тақырыптарды алып келеді. Пайғамбарымызды кейінгі, пайғамбарымызды бекітеміз, бекіткеннен кейінгі. Неге деген кезде, өйткені бірінші біз Алланың ақылымен бар екенін бекітеміз. Одан кейін пайғамбардың бар екенін бекітеміз ақылмен. Бекітіп бере аламыз. Енді пайғамбарды пайғамбар деп саған алдына бекіте алсақ, сенің алдында қазір мен сендерге бекітіп атсам, дәлел әкеліп атсам, сендер вақыт жоқ болатын болса, бекітетін болсаңдар Мұхаммадты пайғамбар деп, онда автоматически пайғамбар өтірік айта ма, өтірік айтпай ма? Сол бекітіледі алдарында, иә? Енді тұрады да біз айтамыз, демек, пайғамбардың Мұхаммадтың өтірік айтпайтын бекітілсе сенің алдында, отырып саған жәннат бар деп жатыр дейміз. Сен уже қабылдауың міндетсің, өйткені сен оның алдында бәрін қабылдап тастағансың да сен. Бұл соңы да бұл. Мен саған пайғамбардың бар екенін бекіте аламын ба? Я бекіте аламын логикалық тұрғыдан. Саған бекіттім. Сен оның пайғамбар екенін мойындадың, уақыт жоқ сенде. Енді пайғамбар өтірік айта алмайды ма? Сол бекітеді, иә? Енді тұрамда, енді соны бекіттім ғой сендерге. Тұрамда, енді ол жәннат деп жатыр деймін. Сен уже бекітіп қойсың, оны өтірік айта және оның пайғамбар екенін. Демек уже жәннат болады. Бұл неге негізделеді? Бұл негізделеді мына теорияға. Бірінші ғалымдарымыз айтады, жәннат сияқты нәрсенің болуы абсурд па, абсурд емес па? Біреу абсурд дейтін болса, ол абсурд деген нәрсені түсінбеген екен. Мысалы, бір бақша болуы мүмкін ба? Уақыт бітпейтін, ішінде жүре беретін мүмкін ба? Мүмкін емес. Жалпы представлениеде мүмкін ба? Мүмкін ғой. Демек ол мүмкін заттардан. Енді мүмкін заттардың ішіне кіргіздік қой, болуы мүмкін заттардың ішіне. И тұртта саған өтірік алдамайтын, сен уже бекітіп қойған зат келді айтты, осы бар деді. Демек ол уже болуы міндетке айналмай ма? Осы тұрғыдан бекітеміз оны. Оны сен пайғамбардың бекітуін сұрайтын болсаң, пайғамбардың бекітуге сұрақ келе ме, келмей ме білмеймін. Бірақ пайғамбардың бекітуін негізі логикалық түрде бекітіп бере аламыз. То есть сен қалай бекітесің? Сен пайғамбарды оған дәлелдеп бекітіп бересің. Пайғамбарды бекітетін болса, ол өтірік алдамайды деген бекітіледі оған. Мысалы, сендер екеуің аттеист болып жатсаңдар, мен сендерге қазір пайғамбардың бар екеніне логикалық дәлел әкелсем, сендер қашпайтын жері болмаса, сендер мойындайсыңдар ғой. Енді пайғамбарымыз өтірік алдамайды екенін мойындайсыңдар ғой. Уже пайғамбар деген бекітіп бердім мен да уже. Енді осыны мен бекіткеннен кейін сендерге мен тұрамын да айтамын, ол жәннат деп жатыр деймін. Еще ақылы тұрғыдан бұл жәннат сияқты заттың болуы мүмкін заттардан деймін. Оны еще үстінен келіп қуаттап, өтірік сендердің ойынша өтірік алдамайды, уже бекітіп тастаған зат, Мұхаммад келеді деді, ол бар деп айтады. Демек ол міндетті түрде бекітіледі. Атеистер мысалы бір ғалымға сенеді ғой. Ғалымға сенеді да, сол бір ғалым жаңағыдай мына ғалым шын айтады дейді да, сосын ол ғалым мысалы галактикада уже бір планета бар деп айтады. Планета бар, ол жақта бір тіршілік бар десе, олар оған тексермейді, бірақ сенеді. Өйткені ол мынау ғалым өтірік айтпайды дейді. Сол бекітілген ғалымдарына. Бекітеді ол. Ондай болатын болса, ар жағында айтқан нәрсесі рас дейді. Тура Тура сол теория негізі. Тура сол теорияға негізі. Тура сол теория.